Бүгінгі біздің өтетін тақырыбымыз жануарлардағы қан айналым мүшелері, яғни буынтұқтықтар, ұлулар, буынаяқтылар және омыртқалылар. Бүгінгі сабағымыздың мақсаты жануарларда заттар тасымалдануына қатысатын мүшелерді танып білу. Барлық жануарлардың организмінде заттардың тасымалдану мен таралуын қамтамасыз ететін арнайы қан айналым жүйесі бар. Қан айналым жүйесі ашық және тұйық болып екіге бөлінеді. Ашық қан айналым жүйесі қан тамырлар бойымен ағып өтіп, дененің қуысына құйылып, ұлпаларды жаяды. Ашық қан айналым жүйесінде ұлулар, буынаяқтылар, тікендерлер жатады. Ал тұйық қан айналым жүйесіне жататын буынтұқтықтар, бас сүйексіздер және омыртқалылар, олардың ішінде балықтар, сүтқоректілер, қосмүйізділер жатады. Көптеген омыртқасыздардың қан айналым жүйесі ашық. Оларға былқылдақ кемілер, буынаяқтылар жатады. Қоректік заттар ұлпаларға жанасу арқылы беріліп, тіршілік әрекетінен пайда болған зиянды заттар тікелей жуылады. Ұлулардың қан айналым жүйесі ашық. Жүзім ұлуында құлақша мен қанжадан тұратын екі камералы жүрек болады. Олардың қабырғалары кезектесіп, минутына 20-30 рет жиырылып, қанды қантамырларға айдайды. Ірі қантамырлар жіңішке капиллярларға тарамдалып, олардан қан мүшелер арасындағы кеңістікке құйылады. Қан дене қуысына қан тамырларға жиналып, өкпеге келеді. Бұл жерде газ алмасу жүреді. Ұлулардың қаны түссіз. Өрмекшілердің қан айналым жүйесі ашық. Өрмекшілердің көлемді түтікше тәрізді жүрегі құрсағында орналасқан. Жүректен шыққан қан тамырлар дене қуысына ашылады да, қан барлық ішкі мүшелерді аралап өткеннен кейін оттекпен қанықтырып, одан өкпеге және демтүтіктерге бағытталады. Осы жерде газ алмасу жүреді. Жәндіктердің қан айналым жүйесі ашық, өте қарапайым. Құрсақтың арқа жағында қақпақшалар бар түтікше тәрізді жүрек орналасқан. Ол қанның дененің артқы жағынан алдыңғы жағына қарай бір бағытта қозғалуын қамтамасыз етеді. Жүректен шығатын жалғыз қан тамыр қанды бас бөліміне алып барады. Қан денеге құйылып, ішкі мүшелерді қоршап, дененің артқы жағынан ағып кетеді. Бұлшықеттердің көмегімен жүрек кеңейіп, қан қайтадан жүрек түтігіне барады. Қан ұлпаларға қорек заттарын алып келеді, бірақ газ алмасуға қатыспайды. Ашық қан айналым жүйесінің маңызы қан қысымының төмен болуы, қанның денедегі таралуын реттеудің қиындығы және қанның жүрекке өте жай қайтуы болып табылады. Ал бұл тұрғыдан тұйық қан айналым жүйесі өзгермелі болып келеді. Буынтұқтықтарға шұбалшаңды жатқызамыз. Шұбалшаңда тұңғыш рет тұйық қан айналым жүйесі пайда болған. Қан тарату жүйесі бұларда жақсы дамыған. Олардың көпшілігінде қанның түсі қызыл болады. Қан айналым жүйесі арқа және құрсақ қан тамырларына олардың арасында орналасқан дененің әрбір буынтұқтарындағы сақина тәрізді байланыстырғыш тамырлардан тұрады. Дененің алдыңғы бөлігінде 5 байланыстырғыш ірі қан тамырлар ырғақты жылжуға қабілетті. Олар жүректің рөлін атқарады. Сақиналы қан тамырларда көптеген майда капиллярлар тарайды. Тығыз орналасқан капиллярлар ішек арқылы өтіп қоректік заттармен қанығады. Балықтардың қан айналым жүйесі тұйық. Ол екі камералы жүректен және қан тамырлардан тұрады. Жүректен қанды алып шығатын қан тамырлар артерия деп аталады. Жүрекке қанды алып келетін қан тамырлар вена деп аталады. Жүрек жүрекшеден және қанышадан тұрады. Балықтардың жүрегінде веналық қан болады. Қан жүрекшеден қанышаға, одан ірі құрсақ қолқасына өтеді. Құрсақ қолқасындағы веналық қан газ алмасу процесі жүретін желбезектерге келеді.
Желбезектерде газ алмасу нәтижесінде оттекке байыған артериялық қан арқа қолқасына өтеді. Арқа қолқасы көптеген майда тамырларға, артериялар мен капиллярға таралып, барлық мүшелерге артериялық қанды жеткізеді. Біртіндеп артериялық қан көмірқышқыл газымен қанығып, веналық қанға айналады да, венаға жиналып, жүрекшеге бағытталады. Осылайша қан тұйық бір қан айналым теңгердің бойымен айналым жасайды. Сүтқоректілер де тұйық қан айналым жүйесіне жатады. Сүтқоректілердің жүрегі 4 камералы. Жүректен ірі 2 қан тама шығады. Олар қолқа тоғасы мен өкпелік тамыр болып табылады. Сүтқоректілерде үлкен және кіші 2 қан айналым шеңгері бар. Олар бір-бірімен толығып жекелеген. Жүректің оң жақ бөлімінде тек веналық қан, ал сол жақ бөлімінде артериялық қан айналым жасайды. Ал енді балалар, тапсырма орындайық. Суретте берілген қан айналым жүйесінің ашық және тұйық жүйе екенін анықтайық. Балалар, біз бүгінгі сабақта қан айналым жүйесімен таныстық. Қан айналым жүйесінің ашық және тұйық жүйе болып бөлінетінін білдік. Осымен балалар, бүгінгі біздің сабағымыз аяқталды. Келесі кездескенше, сау болыңыздар.